Unlock your stay. Ұйықтады ма? Ұйықтады. Ұйықтайық, болды. Телефон зарядке қояйын. Ойбай, мына балдар әрең ұйықтады ғой. Бір көмектесейін демейсің ғой. Қатын, қатын, ей. Тұршы, ей. Не болды? Мына жақта бірдеңе көрдім мен. А? Дұрыс айт, дұрыс айт. Ну, ойбай. Оянды ғой ана бала. Ұйықтат, ұйықтат, ұйықтат. Шаруам жоқ менің. Нелерің бар еді енді? Қазір ана екінші баланы оянса, жаныңды шығарам. Айуан. Келесіде келмеңдер, е? Енді бүкіл тілек арманым орындалса екен. Ата анамның ең сүйікті баласы болсам екен. Қақа кетті анау. Ей. Йоп, тігідік. Шешеңі кетті шертаққа. Мынау үлкен ұлым, құда. Мықты, мықты. Акиматта жұмыс істейді Астанада. Одан кейін міне кенже балам мынау. Боксер. Чемпион болсын, құда. Айтқаның келсін. Ортаншы балаң қаяқта? Е, ортаншы бала үйде ғой ол. Осы үйдің тірлігімен ары бері. Е, о баланы көрейік те бар. Бол, көрейік, жүр. Ах, ах, ес, ес, ах, ах. Істей береді. Мына Ах, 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 ес, ес. Ах, ес. осы құда ортаншы бала. Көтінен кейін қарай жүреді өйстіп. Оу, жайша. Ай, ай, ай. Жіберші видеоны ватсапқа. Айгүл. Басымыл. Ей, жай оянса ше. Кешке ұйықтама деймін ғой осы. Қойшы, папа, болды. Сөз қайтарма әкеңе. Не қойыңыз ше? Шаршаттың адам бар ғой. Ей, мінезін көрсетпесең өйтіп, е. Мінезін көрсетем. Аузыңды айырып жібереме. Әй! Не болды? Қорадағы малды не алдыңдар? Этаж үйде тұрамыз ғой біз. Шай қойшы, ел. Үлкен бала. Адам шөлдегенде не істейді? Шөлдеген кезде су ішеді ғой. Ей, міне. Молодец, сол сұрақ қой енді. Міне саған ақша. Керегіңе жарады. Маған да қойыңызшы, маған, маған, маған. Адам қарны ашқанда не істейді? Не істеуі мүмкін? Тамақ. Соны сұрап отырсың ба сен? Тамақ жейді. Ой, молодец, міне. Саған. Ал. Ой, маған да қойсаңшы сұрақтар, мен жауап бере аламын, папа. Болды. Шыңғысханның 67-ші соғыста мінген атының тісі қаншау болған және қанша тісі түсіп қалған? Ә, болды. Осы маған ақша бермеудің амалын жасап жатсаңыз, мен жауап бермей ақ та қояйын. Рахмет. Молодец, сөйтші. Так. Сен бала бүйтші. Мен ба? Жер қараш өзіңе. Е, базар жоқ. Қанша соттық көрейін? Қанша соттығы несе, гектар жер қарай бер. Гектар ма? Бизнес бастайсың сен. Қанша гектар? Сен бала машина қарай бер. Біраз жерден машина көріп қойғанмын негізі. Аласың машинаңды. Рахмет. Болды онда. Мен ше? Сен бар екенсің ғой. Сен бүйт. Бос планета қарай берші. Бос планета жоқ ау қазір. Біраз сояққа кетіп қалды уже. Ол да бар, иә. Жердің асты ше? Опо, ауыр, ауыр. Сонда сіз мен, ей, шахтаны айтып жатырмын. А, шахтаға жұмыс қара. Шахтаға ма? Телефоныңды сат, өзіңді де сат. Алатындар болса. Ши, ши. Немене дейді? Е, сен неғып отырсың? Папа саған ақша берейін деп жатыр. Мүмкін емес. Е, шынымен. Қой, е. Жүрсе кеттік. Кеттік. Сосын о балаға үй алып беру керек. Маған ба? Иә. Саған машина алып берейін деп отыр, үй алып берейін деп отыр. Е. Гиг Стритте гигабайт 100 теңгеден дейді, соған гигабайт алып береміз саған. Түсім емес па менің? Түсің емес, ей, уайымдама, түсің емес деймін. Папа. Тұрса, е, айуан, тірліктің бәрі жайына қалды ғой. Жаңағы ақша, машина. Немене дейді, немене дейді? Ой, бля, түсім ба, не? Жаман түс көріппін онда. Ей, ондай вообще түс көруші ма сен, ей? Сен ұйықтаған қақтан шығарып аласың, айуан. Тұр болайын. Find it, book it, make it yours. Booking.com, booking.yeah. А, Тұрсынбектікі дұрыс емес қой мынау. Онда мен қамыр ауқат істеймін бүгінге. Қамыр ауқат па? Сөйтші. Түнге бірдеңе бар ма? Құршы жын.